облыс әкімі Оңдасын Оразалин алға ауданындағы жұмыс сапары кезінде аграрлық салаға назар аударды. Өңірде мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп отырған шаруалар да көп. Олар аймақ басшысына қысқа әзірліктерін баяндап, жұмыстарын таныстырды. Бұл 8 жылдан бері жылыжай ісімен айналысып келе жатқан шаруашылық. 6 гектардан астам жылыжай ішіне қызана, қияр және құлпына егілген. Өнімнің негізгі бөлігі Ақтөбеге жіберіледі. Шаруашылық басшысы бұл мәселеде кедергі жоғын айтады. Кәсіпкерге электр желісін тартуға қолдау көрсетілген. Бұл үшін ел қазынасынан 49 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Уже комиссиядан өтті, свет тартып берейін деп жатыр, 11 километр акимат. Үлкен-үлкен рахмет, сол светтерді тартып берсе, келесі жылы газ, иә, бесплатно газ светіміз тартып беріп отыр. И көп немен жаңағы документ жағынан, жаңағы транспортировка жағынан, көп жағынан көмектесіп жатыр. Ауданда мал шаруашылығымен, балық аулаумен, өсімдік шаруашылығымен және қымыз дайындаумен айналысатын тағы бір ірі шаруашылық бар. Мұнда тәулігіне 150 литр, ал айына 3000 литр қымыз өндіріледі. Қымызды көбіне пісудің ерекше әдісін ойлап тапқан. Кәсіпорын бүгінде 25 адамды жұмыспен қамтып отыр. Солардың бірі Күләйім Полуниязова. Ол мұнда сауыншы болып жұмыс істейді. Жұмыс жақсы жүріп жатыр. Осы үйді тоқпен сауамыз күніге. 300 литрдай аламыз күніге. Қалаға тарқатамыз. Ана қымызханада істейді көбіне. Биыл шаруашылық ет сүт өнімдерін тікелей өндірушіден тұтынушыға делдалсыз жеткізу үшін Ақтөбеден екі шағын дүкен ашқан. Айта кетейік, жергілікті шаруалар мемлекеттік бағдарламаны ұтымды пайдаланып келеді. Мәселен, сондай қожалықтың басшысы Қыдырбай Қысупов биыл бірнеше трактор, астық жинайтын комбайн сатып алған. Біздің облысымыздың басшымыз Оңдасын Сейілұлының мына беріп отырған жем шөпке соған көп-көп рахмет. Сиырға 30 мың, жылқыға 20 мың, қойға 5 мың. Соны субсидиясы жем шөпке беріп отырған. Соны ауылдың мына шаруа қожалықтары ауылдың ЛПХ-лары да пайдалансын деп кооператив ашайық деп жатыр ауылдың жігіттері. Техникаларды жаңартып жатыр. Республиканский бюджеттен 25% береді. Біздің облыстық бюджеттен 10%. Сонда 35% қайтарым жаңағы бағасын жеңілдетілген. Сондай көп көмек болып жатыр. Жалпы алға ауданда 400-ден аса шаруа қожалығы бар. Алда қысқа 207 мың тонна көлемінде жем дайындау міндеті тұр. Бүгінде жұмыстың 70% орындалды. Енді бір ай ішінде 62 мың тонна мал азығын дайындау керек. 4 мың гектар мал азықтық дақылдар егілген болатын. Сонымен қатар 27 мың гектар дән дақылдар егілді. Қазіргі таңда 4 мың гектар дән дақылдар жинау жұмыстары басталды. Орташа түсімі 5-5 центнерден шығып отыр әр дақылдан. Ну, кейбір дақылдар бар, енді күздік дақылдар мысалы 10,5 центнерден әр гектардан өнім алынды. Бұған дейін жаңа көп жылдық дақылдар егілді, мысалға екпе шөптер егіліп отыр. Қазіргі таңда біздерде 34 мың гектар екпе шөп егіліп отыр. Бұрыннан міне 2015 жылдан бері осының салдарынан қосымша жаңа мал азықтық бір жылдық шөптер егіліп отыр. Суармалы жерлерге егіліп отыр. Осыған байланысты кешегі соңғы ауа райының соңғы жаңбырынан кейін қазір мына бір жылдық шөптерден қазір екінші өнімді жинап алды. Айта кетейік, ауданда 52 мың бас ірі қара, 12500 жылқы, 88 мың ұсақ мал бар. Биылғы жылдың 6 айында 11,6 миллиард теңгенің көлемінде ауыл шаруашылығы өнімі өндірілді. Жергілікті шаруалар мұндай межені көбейтуге қауқарлы. Себебі мемлекеттен қолдау бар, мүмкіндігіміз жетеді дейді олар. Дархан Мектепбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.